Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Нөмірі 1-16 орталығы 20 жыл үздіксіз қызмет атқаруына қарай арнайы облыстық деңгейдегі іс-шара ұйымдастырды. Аталмыш ұйымда бүгінде 60-тан астам жасөспірім бар. Қарағандылық азамат айфон ұялы телефонын онлайн сатып алам деп алданып қалған. Бүгінде аталған қылмыс бойынша полиция тергеу жүргізіп жатыр. Шахарымызда «Ночевала точка», «Золотая қойылымы» көрерменге жол тартпақ. Қазір Станиславский атындағы театрда туындының премьерасына дайындық жүріп жатыр. Болашағы ел тізгінін ұстайтын жас өспірімдердің болашағы әрдайым өзекті. Ал 18 жасқа дейінгі психофизикасы бұзылған балаларға ерекше көңіл бөлу одан да маңызды. Осы тұрғыда өңірімізде 20 жыл бойы тынымсыз жұмыс істеген нөмірі 1-16 орталығы арнайы семинар өткізді. Шараға облысымыздың түкпір-түкпірінен сала мамандар қатысты. Толырақ тілшіміз Ақбота Қаскенова тарқатсын. Ерекше білім мен медициналық көмекті қажет ететін балалар саны жыл сана бартуда. Ал олардың денсаулығын оңалтып, қажеттілігіне қарай тәлім беретін мамандар тағы тапшы. Шахарымыздағы аталмыш орталық балаларды жеке түрде және топта сабақтар түрінде дамыту бағдарламаларын іске асыратын. Туғаннан 18 жасқа дейінгі психофизикасы бұзылған жасөспірімдерге кешенді көмек көрсететін арнайы білім беру ұйымы. Бүгінгі таңда мекемеде жоғары білімді 23 педагог, 7 медициналық қызметкер жұмыс істейді. Бүгінгі өтіп жатқан семинарымыз, облыстық практикалық семинар, оңалту орталығының ашылуына 20 жылдығына орай ұйымдастырылып жатыр. Бүгінгі семинарда біз өзіміздің педагогтарымыздың тәжірибелерін тарату мақсатында Қарағанды облысына қарасты түзету кабинеттерінің директорларын, оңалту орталықтарының директорларын шақырып, сол кісілерге семинар өткізіп жатырмыз. Өзіміздің жеткен жетістіктерімізбен, өзіміздің жұмыс жасау тәсілдерімізбен бөлісіп жатырмыз. Ұйымда мектеп жасына дейінгі балаларды қамтитын күндізгі 4 топ жұмыс істейді. Сонымен қатар оңалту орталығының аумағында жасөспірімдерге табиғатпен таныстыру, оған деген қызығушылықты арттыру мақсатында жылыжай салынса, одан бөлек тағы да сенсорлық бөлме, интерактивті құмсалғыш, емдік дене шынықтыру залы және монтессорлық кабинет бар. Орталықта балалардың дамуына толығымен жағдай жасалынған, мысалы, саз балшықпен жұмыс, тазалық пен шыдамдылыққа үйретеді. Шебермен әңгімелесе отырып, менде де қолөнер бұйымын өз қолымен жасап көруге бел будым. Айтуға оңай болғанымен шын мәнісінде белгілі бір мүсінді жасау қиынның қиыны екен. Және оңалту орталығында комплексіне жай кешенді қызмет ретінде балаларға массаж, физио процедуралар жасалынады. Қарағанды облысы бойынша алғаш ашылған, ерекше білім беру қажеттілігі бар балаларға арналған алғашқы оңалту орталығы болып табыламыз. Қарағанды облысы бойынша тек қана осында 2 оңалту орталығы бар. Екіншісі Теміртау қаласында орналасқан. 20 жылдық тарихы бар орталық тәрбиеленушілері қалалық, облыстық және республикалық шығармашылық конкурстар мен фестивальдерге белсене қатысып отырады. Көптеген шығармашылық байқауларының лауреаты мен жүлдегерлері үнемі ізденіс үстінде, дейді орталық басшылығы. Ақбота Қаскенова, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өңірде кейінгі кезде интернет алаяқтық көбейіп кетті. Қарағандылық азамат айфон ұялы телефонын онлайн сатып алам деп алданып қалған. Ол әлеуметтік желідегі жеке кәсіпкердің Инстаграм парақшасында жазылушылардың көп болғанына сеніп, ақшасын аударып жіберіпті. Бүгінде аталған қылмыс бойынша полиция тергеу жүргізіп жатыр. Интернет алаяқтарға алданып қалған азамат бізден аты жөні мен түрін көрсетпеуді сұрады. Жәбірленушінің айтуынша, әлеуметтік желіні пайдаланушы Инстаграмға Асел жеке кәсіпкер ретінде тіркелген. Ол парақшада ұялы телефондардың жарнамасы жарияланыпты және iPhone 15 Pro-ның бағасы 480 мың теңге деп көрсетілген. Ал нарықта одан 2 еседе жоғары сатылымда. Дегенмен парақша иесі тұрақты мекенжайын жасырып қалыпты. Қаласын айтқан жоқ, қайда екенсіз вообще. Басында сұраған кезде, вы где находитесь, можно к вам приехать, магазин деген кезде, они сказали, вот мы находимся в другом городе, в городе Петропавловск, если хотите, мы вам можем удаленно отправить все фотографии, видеозаписи вам предоставить. Сонымен қатар Инстаграм парақшаға жазылушы да өте көп болыпты және жиі-жиі ақпаратты жаңартып, белсенді жұмыс істеген. Зардап шегуші соған сеніп қалғанын айтады.
Содан Каспи банктың қосымшасына келген хабарлама бойынша 500 мыңға жуық соманы салып жіберген. Алаяқтар тауар 2-3 күннен соң пошта арқылы жіберілетін айтып, кейіннен ақша жіберген азаматты парақшаға кіре алмайтындай бұғаттап тастаған. После этого рекламное агентство. Мен тіркелген жарнама агенттігіне ұялы телефон қайда деп сұрадым. Олар мен жаза берген соң бұғаттап тастады. Одан кейін алаяқтарға алданғанымды бірден түсіндім. Содан соң Мұқанов көшесіндегі оңтүстік шығыс полиция бөліміне шағымдандым. Әзірге тергеу жүріп жатыр дейді. Енді не болатынын білмеймін. Полицейлердің пікірінше төлем жеке кәсіпкердің шотына түскен. Алайда ол түсініктемесінде онлайн Каспи дүкенін басқа біреуге жалға бергенін айтып ақталған. Ендігі жағдай нақты ақшаны алған адам анықталса ғана сотпен қайтарылмақ. Бұл жерде де жаңағы дүкеннің иесі, бұл жерде жаңағы жеке кәсіпкердің ипі дейміз ғой, сол кісінің шотына түскен. Бұл жерде былай қарасаңыз жаңағы жеке кәсіпкер өзі бұл ақшаны қолданбаған, бұл ақшаны ары қарай басқа шотқа аударып жіберген. Ары қарай жіберіп тұр ғой басқа шотқа. Сол адам анықталған жағдайда ғана бұл жерде тергеу амалдар жалғасып, ары қарай сотқа жіберіледі, одан кейін сотта уже шешіледі. Бүгінде жиі кездесетін жағдай алаяқтар банк қызметкерлері ретінде адамдарға қоңырау шалып, оның атынан біреудің несие алып қойғанын айтады. Ол қаржыны қайтару үшін банк қосымшасы арқылы ақшаны өзіне аудартып алады. Сондай-ақ онлайн сауда арқылы да түрлі айла шарғыларды қолданады. Келесі бір жағдай көрсетілген шотқа инвестиция салып, ақшанды көбейтіп алады деп қармаққа түсіреді, дейді тәртіп сақшылары. Телефон оператор байланыс оператор болып кейде хабарласады. Немесе кейде полиция қызметкерін және де басқа да қызметкерлері болып хабарласады. Енді бұл жерде біріншіден айтап кетенім жаңағы халыққа телефон қоңырау шалған жағдайда телефонды қоңырауды қойып жаңағы банкке қайтадан хабарласу керек. Полицейлердің мәліметінше интернет алаяқтық бойынша былтыр 1900-ден астам, биыл 250-ден артық қылмыс тіркелген. Өткен жылы алданған азаматтарға жалпы 1 миллиард теңгеден жоғары шығын келтірілген. Ол ақшаның көпшілігі шетелдегі криптошоттарға аударылады. Тәртіп сақшылары кім қайдан хабарласа да телефонды қоя тұрып, әуелі сол мекеменің өзінен немесе тиісті адамнан жағдайды анықтап алуды ескертеді. Биыл шахарымызда 6 бағдарша мен тағы жаңа аялдамалар салынып, Аргус жаяу жүргінші камералары іске қосылады деп жоспарланып отыр. 16 күннің ішінде жол ережесін бұзған жүргізушілерге 3000-нан астам әкімшілік айыппұл салынған. Облыс орталығында жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында әртүрлі іс-шаралар өткізілуде. Әлеуметтік желілерде күнде дерлік жол көлік оқиғасы болған жерде түсірілген бейне жазбалар салынады. Көлік доңғалақтарының астына жаяу жүргіншілер, соның ішінде балалар жиі түседі. Қаңтар айында облыста жаяу жүргіншілермен соқтығысқан 7 оқиға тіркелді. 3 адам қаза тапты. Бұл ретте ақпан айының соңына дейін шаһарымызда қауіпсіз жол республикалық жедел алдын алу іс-шарасы өткізіліп жатыр. Қазіргі таңда бізде былтырғы жылға қарағанда жол көлік оқиғасының болуы бірталай бірыңғай азайған болатын. Бұл жол көлік оқиғасы былтырғы жылға қарағанда қазір 7 жол көлік оқиғасы, оның ішінде 3 қаза тауып 5 адам әртүрлі жарақат алған болатын. Жаңа 16 күннің ішінде біз өзіміз 3454 әкімшілік айыппұл салынды жол ережесін бұзған жүргізушілерге. Бұл іс-шараның басты мақсаты жол қауіпсіздігін сақтау және жол көлік оқиғаларының алдын алу болып табылады. Іс-шара өткізу кезінде жеке құрам күшейтілген режимге енгізілді. Сонымен қатар жол патрульдік полиция, учаскелік полиция қызметкерлері мектептерде әртүрлі алдын алу шараларын өткізіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Осы себептен былтырғы жылмен салыстырғанда жол көлік оқиғасы біршама азайды, дейді тәртіп сақшылары. Полк патрульдік қызметкерлерімен күшейтілген жұмысқа ауысқаннан бері жаяу жүргіншілердің тарапынан жолдарды дұрыс өтпеу салдарынан қазір жол көлік оқиғалары болып жатыр. Сондықтан қазір ондай жерлерге өзіміз сараптама жасап, сондай жерлерге бір-бір қызметкерлерін полк патрульдік полиция қызметкерлерінен қоюдамыз. Сондай оқиғалардың болдырмау мақсатында алдын алу құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында бір-бір сотрудниктер бір-бір қызметкерлерден қойып отырмыз. Сонымен қатар жаңағыдай үлкен сауда үйлерінде жаңағыдай түсіндірме жұмыстарын өткіздік. Сонымен қатар Қарағандыда жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша кешенді шаралар жүргізілуде. Қала көшелерінде көлік қозғалысын дербес реттеуге қабілетті смарт бағдаршамдар орнатылады. Жол таңбалары мен шлагбаумдар жаңартылады деп жоспарланған.
Иркина Жымашева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздегі 21387 жетім баланың 17600-ы қазақстандық отбасыларда тәрбиеленіп жатыр. Жыл сайын отандастарымыз мыңнан астам жетім баланы қабылдайды. Бұл туралы брифинг барысында оқу ағарту министрлігінің өкілі Насымжан Оспанова мәлімдеді. Балаларның құқықтарын қорғау комитетінің төрағасы атап өткендей, балалар үйлерін институттандыру жалғасып жатыр. Үш жылда олардың саны 21-ге азайған. Бүгінде достық, жауаптылық және өзара сыйластық дағдыларын қалыптастыру негізінде білім беру ұйымдарында дос болайық акциясы басталды. Бұл буллингке қарсы бағдарламасы еліміздің 8 өңірінің 50 мектебінде жүзеге асырылмақ. Защитить детей от опасных ситуаций на улице, дома и в школе. Балаларды көшедегі, үйдегі және мектептегі қауіпті жағдайлардан қорғау мемлекет басымдық беріп отырған міндет. Сондықтан балалар тұратын объектілерде бұрын-соңды болмаған кешенді қауіпсіздік шаралары жүзеге асырылуда. Мемлекеттік білім беру ұйымдарының 100% бейне бақылау жүйелерімен қамтамасыз етілген. Білім беру ұйымдарындағы қауіпсіздік құралдарымен шектеліп қана қоймай, балалардың эмоционалдық күйін де қамтиды. Сондай-ақ мемлекет басшысын тапсырмалар аясында оқу ағарту министрлігі, ғылым және жоғары білім министрлігімен бірлесіп, менің бауырым еріктілер жобасын бастады. Жоба арқылы балалар дұрыс қарым-қатынас орнатуға мәселені шешу үшін тіл табысуды үйренеді, дейді мамандар. Өңірлік психологиялық қолдау орталықтарын дамыту бойынша жұмыс жүргізілуде. Ол балалардың, ата-аналардың кәсіби психологиялық көмекке қол жеткізуін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Білім беру ұйымдарында балалардың зорлық-зомбылыққа ұшырамауы, мұндай оқиғалардың алдын алу, анықтау және оларға көмек көрсету бойынша әдістеме қабылданды. Елімізде 7000-нан астам мектепте 4 миллионға жоқ бала оқиды. Бұл салада орындардың тапшылығы, үш ауысыммен оқу және мектептердің апаттылығы негізгі мәселе болып табылады. Оны шешу үшін жайлы мектеп ұлттық жобасы іске асырылып жатыр. Еркен Ажымашева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Абсурд және әлеуметтік кемсітушілік. Сенатор Серік Шайдаров өндірістегі еңбек қауіпсіздігі мәселесіне тоқталды. Айтуынша, мүмкіндігі шектеулі жұмысшылар екі топқа бөлінеді. Серік Шайдаров еңбекке қабілеттілігін жоғалтқан жұмысшыларға өтемақы төлеуде әділеттілікті орнатуды талап етіп отыр. Оның пікірінше, кейбірі зейнеткерлікке шығып, жарақат алған үшін төлем алса, басқалары зейнет жасқа шыққанда төлемсіз қалып жатады. Возмещение вреда в части утраченного заработка потерпевшим. Жұмыскерлер Қазақстан Республикасының Азаматтық кодексінің 983-ші бабының 6-шы тармағын қайтару мәселесін көтеруде. Ол жұмыс берушінің сол кәсіппен біліктіліктегі қызметкердің орташа жалақысының мөлшерін ұлғайту кезінде өндірістік жарақат алған қызметкерге жоғалған жалақыны өтеу сомаларын қайта есептеуді көздейді. Мүгедек жұмысшылар екі түрге бөлінеді. Дегенмен барлығы бірдей жағдайда бірдей кәсіпорындар мен шахталарда жұмыс істеді. Толық абсурд және әлеуметтік кемсітушілік. Осы ретте сенатор үкімет басшысы Олжас Бектеновке еңбек қауіпсіздігі саласындағы жағдайды жақсарту жөнінде бірқатар шараларды ұсынды. Атап айтқанда, экономикалық ынталандыруды адамға оның құндылықтарына, қажеттіліктері мен басымдықтарына бағытталу тиіс. Работодатель должен гарантировать, что здоровье, безопасность и благополучие работников – это приоритет на предприятии быть социально ответственным. Жұмыс беруші қызметкерлердің денсаулығы, қауіпсіздігі мен әл-ауқаты кәсіпорында басымдық болып табылатынына, әлеуметтік тұрғыдан жауапты болатынына кепілдік беруі керек. Жәбірленуші зейнеткерлікке шыққаннан кейін еңбек міндеттерін орындау кезінде жоғалтқан табысы бөлігіндегі зиянды өтеу толығымен жұмыс берушіге жүктелу керек. Бұл зиянды және қауіпті еңбек жағдайлары бар кәсіпорынға қатысты бола отырып, өндірістік тәуекел деңгейін төмендетуге, еңбекті қорғау саласындағы құзыреттілікті арттыруға және барлық қызметкерлерді сақтандыруға күш-жігер жұмсауға ынталандырады. Еске сала кетсек, өндірістік жарақаттану деңгейі жоғары өңірлерге көмір кеніштері көп Қарағанды облысы, сондай-ақ Ұлытау және Шығыс Қазақстан облыстар жатады. Өткен жылдың өзінде 200-ден астам қазақстандық жұмыс орнында көз жұмды. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауа райының күрт өзгеруі балық шаруашылығына кері әсерін тигізді. Жануарлардың қырылу ықтималдығы жоғары. Осыны алдын алу мақсатында облыста арнайы топ құрылды. Оларды қорғау шаралары су айдында қарқынды түрде жүзеге асырылып жатыр.
Жақында Саран су айдында оттегі деңгей өлшеніп, қамыс баулар орнатылған. Осы аптада ғана Федоров қоймасында 30-ға жуғын ғыма бұрғыланған. Кейін оларды өсімдікпен толтыру арқылы балықтарға ауа өткізіледі. Бұл шара жануарлар тұншығып қалмас үшін іске асырылатын болады. Жоспар бойынша бұл 107 нысан бекітілген. 96 резервтік Нұра Сарысу облысаралық балық шаруашылығы бассейндік инспекциясы мамандары жұмыс жүргізеді. Қазақстан Республикасы жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдалану туралы заңына сәйкес балық шаруашылығы су айдындарының резервтік қорындағы күзет жергілікті атқарушы органдарының құзыретіне кіреді. Аталмыш жұмыс наурыз айына дейін жалғаспақ. Қаламызда «Ночевала точка», «Золотая қойылымы» көрерменге жол тартпақ. Қазір Станиславский атындағы театрда туындының премьерасына дайындық жүріп жатыр. Арнайы брифинг барысында ресейлік қонақтар қойылымның ерекшелігіне тоқтала кетті. «Ночевала точка золотая» – бұл Анатолий Приставкиннің әлемге белгілі болған ең танымал туындысы. Кітабы 30-дан астам тілге аударылды. Сондай-ақ көптеген театрда қойылым сахналанған. Бүгінде туындымен Санкт-Петербургтен келген режиссер Анна Троянова айналысады. Қойылымда көрермен өткен ғасырдың 40-шы жылдарына куә болады. Яғни онда соғыстан кейінгі қиын кезеңдерге қарамастан адамдар қалыпты өмір сүруді жалғастырады. Этому прозаическому материалу «Ночевала точка золотая», то это будет совсем другая концепция, совсем другая трактовка. «Ночевала точка золотая» менің сахна тіліне аударған ең қиын прозалық материалым. Біздің спектакльдің өз әлемі бар. Балалық шақ, балалар және спорт әлемі. Егер әңгімеде қандай да бір оқиға бірнеше айға созылса, бізге бірнеше минут кетеді. Бұл бар жылдамдықпен жүріп бара жатқан поезд сияқты. Динамика мен пластика көп. Хореографияда биде емес актерлер көрермендермен сөйлесетін өзіндік тіл. Менің ойымша әңгіме өте дұрыс және қажет. Біздің спектакль жасөспірімдер мен ересектерге көруге арналған. Театр әртістері әр таңдарын тренингтен бастайды. Бұл қойылым кезінде өздерін еркін әрі белсенді қозғалыста болуға септігін тегізетін көрінеді. Дегенмен кейіпкерлер туындыны көрерменге жеткізу оңай еместігін де жасырмайды. Поверить и прожить. Сену, өмір сүру, бәрін өз жүрегімізге өткіземіз. Осы бір сезімдер қиындық туғызады деп айталам. Бірақ дұрыс жеткізсек, бұл тиімді, символдық, органикалық және әземі болып шығады. Көрермендерге ұнайды деп үміттенеміз. «Ночевала точка золотая» қойылымының премьералық көрсетілімі наурыздың 16-сы мен 17-сі күндері болады. Билеттер сатылымда. Қарағанды тамақтандыру және сервис колледжінде асатасынан шеберлік сағат өтті. Аталмыш шара «Асылана 2020» қоғамдық қорының көп балалы аналарына бағытталған. Оқу ордасында бидай ұны негізінде әртүрлі өнім даярлау техникалар көрсетілді. Екі порцияға илейміз. Қарағанды тамақтандыру және сервис колледжінде шеберлік сағаттар жиі өткізіледі. Бүгінгі шара көп балалы аналарға бағытталған. Колледж басшылығы мен қоғамдық қор бірлескен жоба қатысушыларға үйде отырып, әртүрлі тағам әзірлеуге болатынын үйрету мақсатында ұйымдастырылды. Жалпы мақсаты енді осы біз айтамыз, көбінесе қазір көп балалы аналар бар, да, үйде отырып қалған аналар бар, енді үйде отырғаннан кейін де осындай нәрселерді біз осындай үйрете аламыз, көрсете аламыз, үйде отырып өздері істей алады деген сондай немен енді үйрету мақсаты енді. Оқу ордасында республикалық наубайхана шеберлігі бағытты жүлдегерлері өз тәжірибелерімен алмасты. Әртүрлі өнім даярлаудың техникаларымен бөлісті. Классикалық круассан, жұқа қытырлық бәліш, дәмді тауық еті қосылған киш сияқты тағамдар жасалды. Қатысушылар әзірлеудің қырсырымен танысып, жаңа техникаларды үйренгендерін айтты. Біріншіден осы колледж ұжымына көп рахметімді айтқым келеді. Бізге білім беріп жатқандарына алғысым шексіз. Асыланалар қорына көп рахмет айтам тоже. Олар бізді аналарды қолдап, осындай күшті білімдер беріп жатқанына. Жеке басым күшті эмоцияда тұрмын, қатты ұнады. Білмеген заттарымызды көріп, біліп жатырмыз. Шеберлік сағатқа 12 қатысушы тіркелген аталмыш іс-шара «Ашық жүрек» жобасы аясында өткізілді. Колледж басшылығының айтуынша осындай бірлескен жобалар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Жанай Біржанқызы, Дошан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефон бойынша хабарласуыңызға болады. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.